Азар болса, жақын жаман, шабан болса, атың жаман, шайпау болса, қатын жаман. Салақ қатынның үйінен сабақты ине табылмас. Батыр кісі әр қатыннан туады, әділ кісі бір қатыннан туады. Қатының тентек болса, қамшың жуан болсын. Базарда пұлы бардың көңілі тоқ, қатындардың қарасаң, опасы жоқ. Баланы жастан үйрет, қатынды бастан үйрет. Байы өлген қатынның беті жара, бағы тайған батырдың еті жара. Қос ұл туған қатынды ханым десе болады, ел қорғаған батырды нарым десе болады. Үйдің басын қатын қосар, елдің басын батыр қосар. Ерді ер ететін де, жер ететін де қатын. Судағы қайыққа сенбе, қойныңдағы қатынға сенбе, астыңдағы атыңа сенбе. Екі қатын алғанның дау үйінде, жаман қатын алғанның жау үйінде. Басшыларыңыз жауыз болса, байларыңыз сараң болса, қатын бастық болса, жердің бетінен асты жақсы. Ақпаған көл мұңлы, байсыз қатын мұңлы. Қатын барға шүкір, жоққа сабыр дегенді білмейді. Етегің тар болса, дүниенің кеңдігінен не пайда? Қатының долы болса, елдің тыныштығынан не пайда? Ақынға қатын болу, ақын өлгенше азап, ақын өлген соң ғажап. Сорлы қатын алса, таң қысқарады. Байдың қатыны өлсе төсек жаңғырар, жарлының қатыны өлсе басы қаңғырар. Ат алсаң ауылыңменен ақылдас, қатын алсаң қауымыңменен ақылдас. Өсер елдің жігіті бірін-бірі батыр дер, өшер елдің жігіті бірін-бірі қатын дер. Алған қатын ақылды, ізгі болса, ол еріне жан болар, ақымақ жауыз болса, құр жұмысқа жар болар. Жарлы болатын жігітке қазалы мал тап болар, жалғыз болатын жігітке бедеу қатын тап болар. Екі қатын ұрысса, ұрлығы мен қарлығын айтар. Қатын оңса қазына, оңбаса қаза. Ағайынға қадірім жоқ деп бетімді көреді, қатыныма қадірім жоқ етімді көреді. Отының болсын жантақтан, қатының болсын қалмақтан, қонысың болсын қазақтан. Жаулық кигеннің бәрі қатын емес, бөрік кигеннің бәрі батыр емес. Жаман қатын байына жалғыз атын сойдырар, жақсы қатын жолдасын жоқтан қарап тойдырар. Жал құйрығы қаба деп жабыдан айғыр салмаңыз, қалың малы арзан деп жаманнан қатын алмаңыз. Жабыдан айғыр салсаңыз жауға мінер ат тумас, жаман қатын алсаңыз топқа кірер ұл тумас. Жақсы қатын жүн қарыз алады, жаман қатын су қарыз алады. Жаман еркек той бұзар, жаман әйел үй бұзар. Табиғат әйелге былай дейді: қолыңнан келсе сұлу бол, қаласаң дана бол, ал саналы ақылды болуға міндеттісің. Сатар да атың жаман, ажырасар да қатын жаман. Еркектің жаманы қатынын жамандар, елдің жаманы батырын жамандар. Кей адам кілт етпей келеді, бірақ ол жас балаға, сұлу әйелге және ұлы адамға ғана жарасады. Бұл үшеуін басқаға біткен қыңырлық қырсықпен тең. Құрметті тыңдарман, видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіз. Және де міндетті түрде каналымызға тіркеліп алуды ұмытпаңыз.